Ұлттық арнаның ұйытқы болуымен бастау алған «Мен Қазақпын» телевизиялық мега жобасының екінші маусымына іріктеу басталды. Қазақы құндылықты дәріптеп, төл өнерді төрге шығаруды мақсат тұтқан жобаның іріктеу кезеңі еліміздің әр аймағында ұйымдастырылуда. Ал осы мазмұнды бастаманың мәртебеленуінде жыр елі сыр елінің орны ерек. Сүлейлер өлкесіндегі өнегелі шараның бастау кезеңі Қазалы Арал аудандарында өтті. Біз қасиетті Қазалы ауданындамыз. Ұлттық рухқа ден берген төл жобаның аудандық кезеңіне қатысушылардың белсенділігі жоғары. Бір ерекшелігі әрбір талапкер әр жыр мектебінің мақамсазын тәлімді толғаулар арқылы жеткізуде. Сондай-ақ әрбір шығарманың тарихын, авторын білетіндіктерінде жеткізіп отыр. Бұл ұлттық арна ұйытқы болған төл жобаның маңыздылығын, ұрпақ сабақтастығына ден бергендігін көрсетеді. Мейманасы тасып, мерей шалқыған қазалықтар салт-дәстүрмен сабақтасқан саздәуеннен кенде емес. Ұлттық рухқа рең беретін тың бастаманы ести сала, ақыны мен әншісі, күйшісі мен жыршысы қатысуға ниет білдірген. Өңір өнерпаздары әдегеннен жыр жақұттың жалауын желбіретіп, күмбірлете күй тартты. Сыр елі дегенде бірден ойға оралатыны сөз құнын құнттаған сүлейлер өлкесі екені. Десе де осылай қазақтың қара домбырасы мен күй шалдырған жастардың көбейгені көңіл марқайтады. Ал «Мен Қазақпын» мега жобасы осы өнерге таласы бар талапкерлердің тәжірибе тұрғысында толысуына мүмкіндік береді. Осы жобаға екінші рет қатысуым, осы жобаға біздің өзіміздің жерлесіміз Мұрат Сыздықовтың «Мұраттың төкпесі» сосын Дәулеткерейдің «Күйі көрігіне» алып келдім. Осы уақытқа дейін алған білімімізбен осы деңгейімізді осы жерге шығаруға келдік. Аудандық іріктеу кезеңінің қорытындысымен Жәнібек Құтмаханов дәстүрлі ән номинациясы бойынша жеңімпаз атанды. Ал Едіге Айдар терме айтудан озық шықса, Балқыз Өмірзақ күйшілер арасында топ жарды. Бүгінгі байқауға «Алпауытқа теңірем» атты термем, сол термемді алып келдім бүгінгі байқауға. Маңыздылығы өзіміздің қазақи дәстүрімізді жоғалтпау. Бірінші міндетіміз. Енді неше түрлі жобалар бар ғой, бірақ сонда өзіміздің қазақи дәстүрімізді көрсету. Бұл «Мен Қазақпын» атты жобасы. Ұлттық өнерді, қастерлі құндылықты ұлықтауға негізделген мега жобаның іріктеу кезеңі Айдында Арал ауданында жалғасты. Жас пен жасамысты бір сахнаға біріктірген байқауда көнеден жеткен жыр дастандар мен халық әндері шырқалды. Сондай-ақ нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп күй тартыстың көрігін қыздырған өнерпаздарда келісті ортаны күмбірге бөледі. Ал талапкерлердің бабы мен бағының ұштасуы білікті қазылардың қадағалауында болды. Бұл ауыл аймақтағы, аудандардағы, облыстардағы халық арасында жүрген, ұлттық өнерімізді дәріптеп жүрген термеші, күйші әншілердің халыққа көрсету. Сөйтіп халық арасындағы өнерді, халықтық дәстүрлі өнерді көрсету. Ұлттық дәстүрлі өнерімізді байыту біздің мақсатымыз, міндетіміз, борышымыз. Рамазан Рысбек Қазақтың қара домбырасы мен дәстүрлі өнердің көкжиегін кеңейтіп жүрген өнерпаздың бірі. Бала күнінен жыр дастандарды құлағына сіңіріп өскен жас жобада Арал өңірінің мақамсазын нақышына келтіріп орындады. Боқтығының көбіне қандырмайды айғас батырат білін тонның кеміне. Бұл жобаның маңыздылығы мен үшін қазақ өнерін дамыту, өзімнің әкем Рысбек Әшімовтің ізін жалғастыру бірінші мақсатым өзім. Халық арасына тарату осы термелеріміз, мына Нұртуған Кенжеұлы аталарымыздың өсиет сөздері, насихаттары, мына Әбілхан Маханов деген осы өзіміздің Аралдың ақындары. Аталарымыздың жолын жалғап, солардың өздерінің айтып кеткен насихаттарын халыққа тарату. Дүбірлеп өткен додада әділ қазылар алқасының шешімімен термешілер арасында өрелі өнермен дараланған осы Рамазан Рысбек озық шықты. Ал Ақмарал Төлекенова күй тартыстан ешкімге дес берген жоқ. Осылайша айтулы мега жобаның айдынды өлкедегі іріктеу кезеңі мәресіне жетті. Елжас Әбділда, Бөгенбай Авасиев, Тосқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Қазалы Арал аудандарынан.